біздің дәрі-дәрмек өндіретін акционерлік қоғамымыз 20 жылдан бері жұқпалы және қабыну ауруларын емдеуге арналған тігімді дәрі-дәрмектер шығарып келеді. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қанаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимердір мен файдаға буып түйуге арналған автоматты желі және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Біз өз өнімдерімізді ТМД елдеріне табысты жеткіземіз. Мен кәсіпорында өндірістің жетекші технологы лауазымында жұмыс істеймін. Жарты жыл бұрын қоғам басшылығы сату нарығын кеңейтіп, өз өнімдерін Швеция мен Финляндияға жеткізуді ұйғарды. Скандинавия елдерінің нарығына шығу үшін біздің компания өндірісті кеңейтуді және инфекциялық қабыну ауруларын емдеуге арналған таблеткалар шығаруды ұлғайтуды жоспарлады. Өндіріс технологиясына сәйкес таблеткалар одан әрі блистерге салынуы керек. Ол ұнтақ таблеткаларын қоршаған орта әсерінен сақталды. Бұл тапсырманы орындау үшін сағатына 110 мың таблетка шығаратын және диаметрі 14 мм болатын жаңа заманауи жабдықты сатып алу қажет болды. Таблеткаларды басуға арналған автоматты жабдықты таңдау маған жүктелді. Мен таблетка ұнтағын өндіру алаңында күтпеген жерден туындаған басқа проблемамен жұмыс істей алу үшін тапсырманы мүмкіндігінше қысқа мерзімде орындағым келді. Бұл жабдықтың бұзылуы бүкіл учаскенің жұмысын тоқтатуды білдірді. Мен оған жол бере алмадым. Мен таблетканың массасын қалыптарға басу арқылы таблеткалардың өнеркәсіптік партияларын жасау үшін қолданылатын таблетка плестерін іздедім. Мен Еуропа мен Қытайдағы машина өндірушілерін көруге, салыстыруға шешім қабылдадым. Мен интернет арқылы іздедім. Аумақтық белгісі, жеткізу мерзімі, баға санаты бойынша таңдалды. Сапалы еуропалық өндірушілердің ішінен мен жақсы машиналарды ұсынған, бірақ кедендік рәсімдеу процедурасынан өтпеген өте жоғары бағаны сұраған үш компанияны таптым. Мен басшылық таңдалған планшеттік баспасөзді мақұлдамақтымын және оны қарты іздеуге жіберетінін түсіндім. Содан кейін мен Қытай өндірушілерінен жабдық іздедім. Мұнда көптеген нұсқалар болды. Мен оларға электронды хат жібердім. Онда мен Қытайдағы 4 жабдық компаниясында қандай машинаны таңдау ретінде қарастыратынымды көрсеттім. Алайда маған тек екеуі жауап берді. Бір компания мұндай жабдық тек 5 алдан кейін шығарылатынын, ал екіншісі Қытай тілінде жауап жіберетінін айтты. 5 айлық мерзім мені 3 есеге артырмады. Тым ұзақ, ал біздің қызметкерлеріміздің ешқайсысы Қытай тіліне ие емес. Мен аудармашыға уақыт пен ақша жұмсамағым келмеді. Сондықтан машинаны Қытай өндірушісінен сатып алудан бас тарту туралы шешім қабылданды. Мен таблетка баспасөзін сатып алу мәселесін өз бетімше шеше алмайтынымды түсіндім және делдал маманға хабарласуды шештім. Маған қандай машина керек екенін елестеттім. Сондықтан мен тек компанияның сенімділігіне назар аудардым. Интернетте мен бірнеше делдалдарды таңдадым, біреуі Қытайдан, екі менеджер ресейден. Таңдау мен жүзеге асырды қарап отырып, сат компаниялар, фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығында жұмыс істеу ұзақтығы, клиенттердің оң пікірлері және бағалардың өзектілігі үлкен маңызға ие болды. Алдымен мен қытайлық делдалға қоңырау шалдым, оның ұсынылған көлік бағасы басқалардан төмен болды. Маған менеджер жауап берді. Ол бағаға кедендік рәсімдеу, жабдықты жеткізу және монтаждау кірмейтінін айтты. Көлік үшін жалпы сомасы алда көрсетілгеннен гөрі көп болды. Ол мені емес, әлем. Содан кейін мен ресейлік компанияның сайтын оқуға түсірдім, бағаларды, жеткізу шарттарын қарадым, бірақ бұл компания Қытайдан аға кілімен әдіс ағақ жеткізумен де айналысатыны туралы ескертті. Мен белгілі бір уақытта таблетка плестерін маған жеткізетін маман тапқым келді. Мен ресейлік делдалдар арасында соңғы нұсқаны көруді шештім. Мен алдын ала ресейдің кәсіпкерлер базасындағы компанияны қызмет кезеңінде сот талқылауының бар жоғын тексердім. Бұл тізімде бұл компания пайда болған жоқ. Маған компанияның сайты ұнады. Заманауы, құрылымдалған, көптеген бейнелер. Менеджерге қоңырау шалып, қажетті жабдықтар туралы жақсы кеңес алдым. Маман маған планшеттік баспасөздің мүмкіндіктері туралы айтып берді. Электронды поштаға бейне нұсқаулық жіберді. Онда мен бәрін тыныш серте алдым. Маған оның іскерлік және кәсібік көзқарасы ұнады.
жеткізу шарттарымен бағасы мені қанағаттандырды, және бір аптадан кейін біз таблетка баспасөзін жеткізуге келісім жасадық. Жабдықты жібермес бұрын менеджер маған машинаның бейнесін жіберді. Ұнтақты жүктеу екі шұңқыр арқылы жүзеге асырылады. Қысымды реттейтін автоматты басқару. Шағын машина көп орын алмады. Жабдық тот баспалтын болаттан жасалған. Жұмыс аймағы мөлдір пластикалық қалқандармен жабылған. Машина екі айдан кейін келді. Біз тез арада инфекциялық қабыну ауруларын емдеуге арналған таблеткалар өндірісін іске қостық. Және кәсіпорында Балтық елдеріне жеткізу үшін өнімен қамтамасыз еттік. Мен көп көңіл бөлуді қажет ететін жұмысты тыныш жасап алдым. Мен менеджерге өз проблемам және жеткізудің қажетті уақыты туралы айтып бергенімді атап өткім келеді. Ол маған жұмыс істеп жатқан және нәтижеге қанағаттанған жабдықты жөндеу және жөндеу бойынша жақсы маманға кеңес берді. Кез келген сатып алуды таңдауда білікті кеңес қажет. Егер бұл кеңес кәсібі маманнан алынған болса, жоба сәтті болады.